Енді тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері үш сатылы жүйемен қаралады. Сондай-ақ шағымдарды қабылдаудың бірыңғай ақпараттық жүйесі түзілді. Нәтижесінде тұтынушылардың құқығын бұзғандардың жауапкершілігі артады. Арыз шағымдардың сотқа дейінгі реттелу тәртібі енгізілді. Бұл өзгерістер тұтынушылардың шағымдарын және тартысты жағдайларды жедел түрде шешуге мүмкіндік береді, дейді сала мамандары. Мамандардың айтуынша, шағымды сотқа дейінгі реттеу кезінде тұтынушы басымдығы арта түседі. Департамент 2021 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, осы заңда көрсетілген өзгерістер мен толықтырулар бойынша толық жұмыс істеуге көшкен. Атап айтқанда, тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті мен оның жергілікті департаменттерінің рөлі күшейеді. 2020 жылдың 25-ші маусымында өздеріңізге белгілі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері жөнінде заңға қол қойды. Енді тұтынушылардың құқығын қорғау басты назарда болмақ. Дамыған елдерде солай болуы да тиіс. Департамент мамандарына профилактикалық және кезектен тыс тексеру секілді мемлекеттік бақылау құзыры беріледі. Бұған қоса департамент қызметкерлері әкімшілік процессуалдық шешімдерге қатыса алады. Тұтынушылардың құқығын қорғау саласындағы басты жаңалықтың бірі бірыңғай база мен арнайы мобильді қосымша болып отыр. Тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың e-tutunushi.kz бірыңғай ақпараттық жүйесінің мобильді нұсқасы да бар, қазір ендіріліп отыр. Бір тұтас жүйенің жұмысы былай болады. Әр сауда немесе қызмет көрсету нысанында жеке айқындауыш болады. Ол QR-код түрінде нысанға орнастырылады. Егер сіз құқығым бұзылды деп санасаңыз, кодты сканерлейсіз және телефондағы арнайы қосымшамен жүйеге шағым бересіз. Шағымды веб-сайт немесе әлеуметтік желілер арқылы да жіберуге болады. Ақылды жүйе бұл шағымның қай мемлекеттік органға жіберілетінін автоматты түрде анықтайды. Кәсіпкерлердің кем өлшеуі, тараздан жеуі, есептен жаңылысу жағдайы тіркелсе, жауапкершілікке тартылады. Сондай-ақ әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін бір жыл ішінде осы құқық бұзушылық тағы да қайталанса, лицензиядан айырылады. Үш жылға дейінгі мерзімге қызметі тоқтатылады, әрі салынатын айыппұл көлемі де артатын болады. Дидар Өмірзақова, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.